Алапат боранның салдарынан кешелі бері 12 бағыт бойынша пойыздар кешікті. Мәселені білу үшін әріптесім Асима Нұрбайғызы Елордадағы Нұрсұлтан 1 теміржол вокзалына барған еді. Соңғы ақпаратпен бөлісуге дайын. Асима, қайырлы күн. Тізгін өзіңізде. Рахмет, Гүлназ. Міне, өздеріңіз көріп отырғандай, вокзал іші жолаушыларға лық толы, өйткені кешелі бері ел бойынша 12 бағытқа жолаушылар пойызы тоқтаған. Салдарынан қазір жүздеген адам міне өзінің пойызын күтіп отыр. Менің дәл қазір қасымда Нұрсұлтан вокзалы басшысының көмекшісі Толқын Қанағатқызы тұр. Қазіргі жағдайды баяндасаңыз. Қазіргі жағдайда бізде бір жолаушылар пойызы және бір қаламандық электропойыз кешігуде, қалғаны қалпына келтірілуде. Демек, қазіргі сәтте екі пойыз ғана кешігіп жатқан? Қазіргі сәтте сол екі пойыз кешігіп жатыр. Қай бағыттарға? Біреу Қарағанды Петропавл бағытында 145-ші пойыз, екіншісі 6857-ші Қарағанды Нұрсұлтан бағытындағы қаламандық электропойыз. Ал мына жолаушыларға қандай да бір жағдай жасалып жатыр ма қазір? Жолаушыларға бізге екі транзиттік зал бар. Вокзалда оның бірі ана мен бала бөлмесі, және екіншісі мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған бөлме, соған орналастырады жолаушылар. Және сонымен қатар бізде балалық топтар болады, спортшылар, бишілер, оларды да өз пойыздарына аман есен шығарып салып жатырмыз. Жақсы, рахмет. Енді мамандардың айтуы бойынша бүгін кешке дейін жағдай толық қалпына келеді деп отыр. Мендегі ақпарат осы. Студия. Асима, рахмет. Жолаушыларымыз діттеген жерде аман есен жетсін.